Тарих ағай. Сәлем, сәлем, достар. Қалайсыздар? Құрметті көрермен, бүгінгі біздің тақырыбымыз ұлы Абай Құнанбай туралы болмақ. Өздеріңіз көріп отырғандай, Абай ұлы ақын, ағартушы, философ, композитор, аудармашы, саяси қайраткер, жазба әдебиеті мен қазақ әдебиеті тілінің негізін салушы, реформатор, зерттеуші. Что-то саусақтарым бітіп атқан сияқты. Жалпы айтқанда, Абай атамыз человек универсал болған. Естеріңізге сала кетейін, Абай 1845 жылы Семей облысының Шыңғыс тауларында Қарқаралының аға сұлтаны Құнанбайдың төрт әйелінің бірі Ұлжаннан туған. Ақын 1904 жылы өз туған жерінде қайтыс болды. 15 жасында үйленген, 16 жасында әке болған Абайдың 3 әйелі, 10 баласы болған. Әжесі қазақтың аңыз әңгімелері мен жыр дастандарын бойына сіңіріп өсірген. Соның арқасында бала Абай үй шаруасына қарағанда білім мен ғылымға қызығып өсті. Биыл Абайдың туғанына 175 жыл толып отыр. Бұл мерекеге дейін Абайды тек Қазақстан емес, көптеген мемлекеттер ұлықтап, көше аттары мен ескерткіштер орнатып отырған екен. Мысал айтатын болсақ, Душанбе мен Делиде Абай есімімен аталатын көше бар. Киевте Абай атындағы көше 1988 жылы ашылған. Кейіннен Краматорск және Днепр қалаларында да ұлы ақын есіміне көше берген. 1995 жылы 15 ақпанда әлемнің орталығы саналатын Лондон қаласында Ролан Сейсембаевтың бастамасымен Абай үйі ашылды. Каирде Абай атындағы көше 1998 жылы, Берлинде 2000 жылы Абай штрассесі ашылды. 2014 жылы наурызда Қытай астанасы Бейжіннің орталығында Чао Ян саябағында Абайға арналған ескерткіш ашылды. Не деген құрметтесеңші, әлемнің азаматы ғой Абай атамыз. Мына қарап отсаңыз, жалқаулық, арсыздық, алаяқтық, сұмдық осын бәрін сынап-сынап келеді де, айналып келген кезде елді адам болуға, толық адам болуға шақырады. Абайсыз әлем қазақ әлемі бола ма, болмай ма деген ойға келемейді. Өзінің сөзін құрметтейтін, қастерлейтін, соны түсінетін, ұғынатын кейінгі ұрпақ барын ол анық білген адам бұл кісі. Бұл хакім адам ғой. Дүниенің себебін білуші адам ғой. Сондықтан сол мақсатты жазды. Абай 190-нан астам лирика, 30-дай аударма өлең және 200-дей өлең жазған. Қара сөздері деп аталатын 45 сөзі, 4 мақаласы, жиыны 49 прозалық шығармасы бар. Айтпақшы достар, кейбір зерттеушілер Абайдың бар жоғы 170 қана өлеңі бар деп жазады. Ал сіздер қалай ойлайсыздар? Құрметті достар, Абайдың ең сүйіп оқитын өлеңінің бір шумағын астына комментарийға жазып жіберіңіздер, бірге оқиық. Ұлы ақын Абайға арналған біздің бүгінгі шығарылымыз аяқталды, өз мәресіне жетті. Бізге міндетті түрде лайк қоюды және астына комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Бізбен бірге болыңыздар.